Биылғы оқушылы ерекше болғалы тұр. Себебі бірінші қыркүйекте еліміздегі білім ұяларында сабақтар қашықтықтан оқытылады. Яғни шәкірттер дәрісті онлайн режимде оқиды. Шымкенттегі колледждердің оқу жылына дайындығы қалай? Білім саласында білім сапасы қандай болмақ? Әріптесім Майдана Қуанышқызы қаламыздағы орта арнаулы білім беретін оқу орындарын аралап көрген еді. Қашықтан оқыту жүйесі өзге мемлекеттерде ертеректе жүзеге асқан, ал біздер төтенше жағдай туындаған кезде ғана білім берудің бұл тәсілінің тиімді екеніне көз жеткіздік. Бүгінде қаладағы колледждерде студенттердің құжаттарын онлайн e-gov портал арқылы қабылдап, түсіндірме жұмыстарын қызу жүргізіп жатыр. Биыл сол 350 баланың 250-ін e-gov арқылы қабылдадық. Өйткені басында бізде жаңадай қабылдау басталған кезде қағаз жүзінде де электрон түрде де қабылдайсыздар деді, бірақ биыл бұл халық үшін жаңалық болды шынына келгенде. Сондықтан халықтың көбісі түсінбей келіп жатты өзімізге. Бір жағы бұл қай оқу орны екен, қандай екен, оны ішін көрейін, сыртын көрейін деген сияқты ата-ана да қызығады өз, баласын алып келіп жатқан ата-аналар болды. Онлайн форматта сабақ өту мұғалімдерге қиындық тудырмайтын көрінеді. Бұл ретте арнайы Zoom форматы көмекке келмек. Ал шәкірттермен кері байланысты смарт-нейші және WhatsApp арқылы жасайтын болыпты. Тағы бір айта кететін жайт, компьютер алуға мүмкіндігі жоқтарға оқу орны көмек көрсетпек. Бұл мәселе қарастырылған, біздің әкімшілік тарапынан қарастырылған, өзіміздің колледждегі ноутбуктар, колледждегі компьютерлер, жаңағы көп балалы балаларға, жартылай жетім балаларға беріледі колледжден өзіміздің компьютерін кластырдан. Өз болашағын жол саласымен байланыстырған Тағай Оразбек құжаттарын арқалап колледжге тапсыруға келіпті. Жас талапкер онлайн форматта сабақ өтуге қызығып отыр. Себебі бұл әдіс студенттің жан-жақты дайындалуына ықпал етеді дейді. Қазіргі таңда онлайн сабақ болады деп мұғалімдер ескертіп жатыр. Мен өзім онлайн сабағына дайынмын. Электронды оқу жүйесі керемет мүмкіндіктерді жүзеге асыруға жол ашады деп күтілуде. Онда жаңа ұғымдар, байыпты бағыттар мен әсерлі бейне сабақтар болады деп болжалуда. Не де болса, онлайн оқудың сапасы мен бағасы алдағы уақыттың еншісінде. Айдана Қуанышқызы, Нұрғожа Мамилов, Олжас Байтуов, жаңалықтар.